Қарағандылық экологтар бей берекет шашылған күл қоқыстан қоршаған ортаға орасан зиян келіп жатыр деп дабыл қағуда. Табиғат жанашырлары қоқыс үйлер жерлердің картасын жасап, оны жергілікті билікпен бірлесіп жоюды жолдарын қарастырды. Игі жобаға студенттер мен мектеп оқушылары белсене қатысуда. Қазірдің өзінде олар қала маңына төгілген 15-тен астам күл қоқыс үйінділерін анықтаған. Алайда рұқсат етілмеген орындарға төгілген мұндай үйінділер саны одан да көп болуы мүмкін дейді жоба жетекшілері. Қарағанды экологтары карта жасап жатса, Балқаш қаласындағы табиғат жанашырлары күл қоқыспен күрестің жаңа әдісін ойлап тапты. Жергілікті билік үздік шыққан фото және бейне материалдарға байқау жариялап отыр. Яғни күл қоқысты көшеге шашып, қаланы ластап жүретіндерді жасырын түсіріп алып, экологтарға тапсырғандар бағалы сыйлыққа ие болмақ. Жүлдеге 5 планшет тігіліп отыр. Ал қоршаған ортаны ластап жүргендердің бет бейнесі баспасөзде ұдайы жарияланып тұрмақ. Эта акция позволит нас привлечь к ответственности. Бұл жобамызбен біз тұрғындардың сана сезімін оятамыз деген үміттеміз. Қоқысты көшеге лақтырмас бұрын әр адам жауапқа тартылатынын түсінуі керек. Қала тұрғындары байқауға белсене қатысады деген үміміз бар. Мы никогда не знаем, что же действительно лежит на свалке. Это могут быть и күл қоқыста не жатқанын ешкім де айта алмайды. Бұл мұнай өнімдері, құрылыстық материалдардың қалдықтары, түрлі бояулар болуы мүмкін. Ал егер бұл улы зат суға немесе топыраққа сіңсе, адам денсаулығына, табиғатқа зиянын тигізуі мүмкін.